Сәлеметсіздер ме оқушылар? 4-ші сынып әдебиетті оқу 62-ші сабақ 88-ші және 89-ші беттердегі тапсырмаларды бірге орындайық. Бүгінгі сабақтың тақырыбы қош келдің, Наурыз. Топтық жұмыс жасап көрейік. Бірінші Наурыз думан әннің музыкасын жазған Сарыбаев, сөзін жазған Бақатаев тыңдап ойларымен бөлісіңдер. Екінші Наурыз мерекесі қалай сипатталған? Жалпы Наурыз мейрамы ежелгі заманнан қалыптасқан жыл бастау мейрамы. Қазіргі күнтізбе бойынша Наурыздың 22-ші күн мен түннің теңесу кезіне келеді. Көне парсы тілінде нава жаңа, рәзақ күн, жаңа күн мағынасында, қазіргі парсы тілінде де сол мағынамен қалған. Яғни жаңа жылды күн өсуін белгілеуі білдіреді. Көктем мен жаңа жылды қарсы алу мейрамы болып саналады. Наурыз көне мейрам. Наурыз мерекесін тойлау дәстүрі дүниежүзі халықтарының көпшілігінің тұрмыс салтында бағзы замандардан орын алған. Енді осы Наурыз думан өлеңін есімізге түсіріп көрейік. Бұл өлең қазіргі кезде Роза Рымбаеваның шырқауында айтылып жүр. Бір-екі шумағын есімізге түсіріп алатын болсақ, Наурыз айы туғанда, той болушы еді бұл маңда, сақталушы еді сыбаға, сапарға кеткен ұлдарға, Наурыз айы туғанда. Яғни бұл өлеңде жалпы мағынасы Наурыз айы келген кезде барлық елімізде, біздің елде той болатынын айтылады. Сапарға кеткен ұлдарға сыбаға сақталып қояды, сол асылып үлкен той жасалады. Наурыз күні игілі күн, барлық күннің жердің науат қардың еріп барлығы жып-жылы болатын сондай керемет мерекелердің бірі деп осы өлеңде шырқалады. Олай болса, келесі видеороликке назар аударайық. Наурыз бірлік пен еңбектің, мейірімділік пен ізгіліктің, достық пен татулықтың мерекесі. Таң атысымен адамдар бір-бірінің үйіне кіріп, құтты болсын айтады. Үйді, ауланы тазартып, ағаш отырғызады, гүл егеді. Әр жерде ұлттық ойындардан жарыс өткізеді, ән шырқалады, би биленеді. Қыздар мен жігіттер алтыбақан тебеді, Наурыз көжеден ауыз тиеді. Наурыз жыл басы. 22-ші Наурыз күн мен түннің теңесу кезіне сәйкес келеді. Олай болса, бүгінгі біздің жаңа тақырыбымызға оралайық. Біздің жаңа тақырыбымыз осы Наурыз мерекесі туралы болмақ. Автормен танысып алайық. Міржақып Дулатұлы. Міржақып Дулатұлы 1885-1935 жылдар аралығында өмір сүрген ақын, жазушы. Қостанай, бұрынғы Торғай уезі облысы Жангелдин ауданы Қызбел ауылында дүниеге келген. Азамат, терме, оян қазақ, тағы да басқа кітаптары бар. Ақын өз өлеңдеріне қазақ жастарын азаттыққа, теңдікке үндейді, халықты оқуға, еңбекке шақырады. Олай болса, Міржақып Дулатұлы жазған Наурыз өлеңін түсініп оқиық. Аспанда күннің нұры, мақпалдай жердің түрі, қуаныш мал мен жанда қос шыққан өлмей тірі. Келіпті жылдың құсы, күнде шу көлдің түсі, күн жылы ызғары жоқ, жаз шығып кеткен қысы. Боздаған анау түйе құлындап жатыр бие, гүлдеуге бет алып тұр қызарып қызыл жиі. Егінші егін егіп, қостанып арба жегіп, тыныш жоқ ерте мен кеш еңбекпен азап шегіп. Гүл өсіп гүл жайнар, бұтақта бұлбұл сайрар, тіріліп құрт құмырсқа, жер жүзі бұж-бұж қайнар. Міржақып Дулатұлы. Бұл өлеңде кездесетін қостанып, қос тігу, яғни жұмыс басындағы баспана туралы айтып тұр. Осы өлеңге сәйкес келетін тапсырмаларды орындап жіберейік. Табиғаттың оянуын жаңа жылмен байланыстырып әңгімеле. Наурыз айында, яғни көктем мезгілінде табиғат оянады. Бәйшіктер шығып, дала қардан тазарып, гүлденіп, аула әсемдіктің бейнесі тұрады. Қыстан аман есен шықтық деп халық қуанып, тойлайды, күннің жылылығына қуанып, шаттықта болады. Өлеңде табиғаттағы өзгеріс туралы не айтылған? Өлеңде табиғаттағы өзгерістер туралы аспанда күн нұрын төгіп тұр, жер мақпалдай болып құлпырып, барлық жан мен мал қуаныштан сайран құрып жүр. Жылы жаққа ұшып кеткен құстар қайта өз еліне оралып шиқылдайды. Күн жылы ызғар сезілмейді, малдар құлындап, боздап, ағаштар гүл алып, жеміс шығуына сәл қалған деп керемет етіп сипаттайды.
Осы маусымда адам не істейді? Осы маусымда арбасын жегіп алып, егінші егін егіп, тыныш отыруға уақыты болмай еңбектеніп бастайды. Малдар төлдейді, ағаштар гүлдеп, жемістерін беруге дайындалады. Гүл өсіп, жердің жүзі жайнап, күн жылынып, шуағын шаша бастайды. 5-ші тапсырма, өлеңдегі жыл құсы тіркесіне анықтама іздеп көрейік. Елімізде 2006 жылдан бастап құстың белгілі түрлері барлығы емес жыл құсы деп аталып келеді. Оған осындай ұсыныстар негізінде тарғақ құсы, құстау қарлығашы, тырна, бозторғай, кәдімгі қараторғай, үлкен сары шымшық, дала қыраны, шиқылдақ қаз, ақбас үйрек жыл құсы деп танылды. Сонымен қоса қараторғай түсі қара, орманды бақты жазық даланы мекендейтін торғай, тырналар осы жыл құстар қатарына жатады екен. Сонда жыл құстары деп қандай құстарды айтамыз? Әрине, мезгілімен теңесіп өмір сүретін құстарды. Мәселен, бір құстар суық түскенде жылы мекенге ұшып кетіп жатса, басқалар керісінше. Ал жыл мезгілдеріне мекеніне қайта оралып, жұмыртқа басып, кеткенше балапандарын қанаттандырып бірге алып кетеді. Нақ адамдарша баланың кішкентайынан қарап, сәті келгенде өз отауына аттандырады. Келесі жұптық жұмыс, оқып бір-біріңе түсіндіріңдер, қою әріппен берілген сөйлемнің мағынасын сызба немесе сурет арқылы бейнелейік. Наурыз қазақтың шын мағынасында ұлттық мейрамы. Наурызды қазақтан басқа күншығыс елінің көбі, мәселен Үндістан, Иран, Ауған, Бұқар, Кавказдықтар да мерекелейді. Бірақ бұлардың бәрімен салыстырғанда наурызды біздің қазақтың мерекелеу айрықша сыйымды, артықша дәлелді. Неге десеңіз, наурыздың 22-сінде күн мен түн теңеледі. Малсыз қазақтың күні бар ма? Сол малын аман сақтау үшін еңбек сіңірген қазақ жаздың жеткеніне қалайша өзгелерден артық қуанбасын? Жаздың басы жаңа күн, наурызды қалайша мейрам етпесін? Міржақып Дулатұлының жазбасынан. Осы жердегі наурыздың 22-сінде күн мен түн теңеледі дегенді бір-бірімізге түсіндіріп көрейік. Күн мен түннің теңелуі жер мен жер планетасының экваторында болғандықтан күн мен түннің бірдей ұзақтығы болатын жылдың уақыты. Бұл сөз латын тілінен аударғанда эквиноктум, бұл тіпті түн деп аударылады. Күн мен түннің теңелуі жылына 2 рет өтеді. 20, 21, 22 наурыз және 23 қыркүйек аралығы. Осылайша бұл астрономиялық оқиға көктем мен күздің басталуын белгілейді. Біз тұрған жарты шарға байланысты олай дейтініміз, егер біз солтүстік жарты шарда болсақ, наурыз айының теңелуін көктемнің басталуы, ал қыркүйектің күн мен түннің теңелуін білдіреді екен. Келесі тапсырма, күн райын болжауды адам. Келесі 8-ші тапсырма, оқушының жазбанына қара, көптіктен орнына тиісті сөздерді қойып оқы. Көптіктен орында мен қызылмен қосылған сөздерді жазып қойдым, яғни біз толық нұсқасын бірден оқитын боламыз. Міне, көптен күткен көктемде келіпті. Ауылдың малы төлдеп жатыр. 4 түлік төлдеп, адамдардың аузы аққа тиді. Құдық басынан құлынның кісінеген дауысы естіледі. Бұл жерде жатыр, 4 кісінеген деген сөздерді осы сөйлемдерді толықтыру үшін қосқан болатынбыз. Келесі 9-шы тапсырма, наурыздағы табиғат саған несімен ұнайды? Наурыз айы басталысымен табиғат қыс ұйқысынан оянып, жаңадан түседі, қар еріп, күн бірте-бірте жылына бастайды. Жылы жақтан құстар оралып, айналаны әсем әндермен көріктендіре түседі. Күн жылынып, ызғары азайып, күн мен түн теңелуімен, күннің ұзаруымен ұнайды. Сонымен қатар қыстық қалың киімдерімізді шешіп, күннің жылы шапағында жылынып отыру ұнайды. Және соңғы тапсырма, осы наурыз өлеңіне ұнаған жұмбақтарыңызды жаттап алыңыздар. Бүгінгі сабаққа қатысты барлық тапсырмаларды орындап шықтық. Егер сабақ ұнаған болса, каналыма тіркел. Басқа да сабақтарды орындау үшін міндетті түрде менімен бірге болуға шақырамын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.